Құрметті көрермен, Адалым Бек атты мерекелік телемарафонымыз осы төрт түліктің жүнінен жіп иіріп табиғи таза өнім шығарып жүрген мамандар туралы әңгімемен жалғасады. Дәл қазір бізбен тікелей байланыста Шымкенттегі әріптесіміз Нұрсұлтан, ол еліміздегі кілем өндірісінің көшбасшысы саналатын кәсіпорынның жұмысымен таныстырады. Иә, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, қайырлы күн. Бізді естіп тұрсаңыз, мереке құтты болсын. Мына фабрикада қызу жұмыс жүріп жатыр ғой. Нұрсұлтан. Рахмет, бірге болсын. Күн ұзаққа тынбай талаптанып, еңбектің ебін тапқандар кілем өндірісіне де тың серпін әкелді. Біз қазір жылына 5 миллион шаршы метр кілем шығаруға қауқарлы арнай экономикалық аймағында орналасқан ірі фабриканың бірінде тұрмыз. Олай болса, эфир уақытын сәтті пайдаланып, кәсіпорынның қозғаушы күшіне айналған жалпы қарапайым жұмысшыларды таныстырсам деймін. Қазір менің қасымда өндіріс басшысы Нұркен Қарақұлов тұр. Нұрке, расында күнделікті тұрмыста қолданатын заттардың қалай жасалатынына мән бере бермейміз. Бірақ та олардың әр қайсысы үлкен еңбекпен келеді. Осы кілем өндірісіндегі қиын әрі қызықты тұстар қайсы? Осыны айтып беріңізші бізге. Енді біздің кілем өндірісі автоматтандырылғанмен де негізінде адамның күшін қажет етеді. Бұл үлкен бір командалық жұмыс, қаншама команда жұмыс істеу арқылы дизайнерлер, тапсырыс берушілер, арнайы жіп өндірушілер, осылардың командасының нәтижесінде осындай керемет дүниелер жасалуда. Енді әрине қиыншылық тұстары дәл қазіргі таңда көптеп кездеспейді, бірақ кезінде біз шикізат тапшылығына байланысты пандемия уақытында біраз қиыншылықтарға ұшырадық. Олардың көбісі шекарада тұрып қалып, басқа елдерден келе алмай біраз өндірісімізге кедергі болды. Бірақ қазірде ондай қиыншылықтар жоқ. Енді қызықшылықтары әртүрлі кездесіп жатады. Осындай бір кілем тоқу барысында кейде жіптердің орны ауысып кетіп, күткен дизайнның орнына басқаша кілем шығып, ол тапсырыс берушілерден күлкіге қалып жатқан кездеріміз болады. Әрине бұл көп кездеспейді, дегенмен де болып тұрады. Жалпы осы фабрикадағы кілем тоқу процесі өз-өзімен жүріп жатқан сияқты көрінеді. Әлгінде сөз басында айтып өттіңіз ғой, бұның арқасында үлкен ұжымның бірлігі жатыр, ұжымның тынбай тірлігі жатыр деп. Жалпы осы орайда айтып өтіңізші, өндіріс қаншама автоматтандырылғанмен адамның жалпы қатысуынсыз ешқандай іс бітпейді. Солай ма? Әрине, адамның басты бұл жердегі күші біздің мынау жұмысшыларымыздың бірігіп осындай керемет дүниелер жасауында. Әрине, бұл көптеген арнайы бөлімдер бар бізде, осы бір кілемді жасауға көмектесетін. Олар әсіресе дизайнерлер, жіп жасау, ең басты тапсырыс бұл жерде жоспарлау бөлімінің ауыртпашылығында болады. Олар осылардың бәрін жоспарлап, біздің клиенттерімізге жеткенге дейін сол қадағалауды талап етеді. Рахмет, олай болса жұмысыңызға табыс тілеймін. Қадірлі көрермен, естеріңізге салып өтейін, кілем фабрикасында 400 адам үш ауысыммен тұрақты жұмыс істейді. Сондықтан әр кілем ұжымның еселі еңбегінің арқасында осы процестегі жауапкершілік жүгін абыройлы атқарып жүрген Мұрат Перден мен Ақжол Қадыр есімді тоқымашы операторларды да таныстырайық. Жалпы жігіттер, өндірістегі сіздерге жүктелген негізгі міндет қандай? Негізгі міндетті айта кететін болсақ, кілем өндірісі, тоқыма өндірісі аталған кезде барлығымызға қызықты дүние болып келеді. Кілем өндірісін былайша айтқанда өміріміздегі ең басты дүниелердің бірі деп те айтуымызға болады. Бұрынғы кездері бір кілемді тоқу үшін 2 күн, 3 күн апталап уақыт кетіп жатса, қазіргі күнде технологияның, техниканың дамуына байланысты бір кілемді тоқу үшін 1 күн ғана күнді қажет етеді. Қазіргі күнде мысалы кілем өндірісі жайлы айтылатын болсақ, ең алдымен көзімізге елестейтіні ол бұрынғы әжелеріміз, аналарымыздың кілемді жаңағы қолмен тоқып, аяқпен текемет басып жатқаны елестейтіні ол сөзсіз. Бірақ қазіргі техниканың дамуына байланысты бір кілемді
Осындай үлкен-үлкен станоктар тоқып шығарылады. Бұл станоктар мысалға айтатын болсақ, біздің кілем тоқу фабрика, осы фабрикамызда Бельгияның ең соңғы үлгідегі үлкен-үлкен осы станоктармен жабдықталған. Бұл станоктар, жаңа өзіңіз айтқандай, 8 сағат 3 ауысымнан тоқтаусыз жұмыс атқарылып жатыр. Бұл тоқтаусыз жұмыс атқарылуының себебі өзіміздің отандық өнімге деген сұраныстың көбеюіне байланысты осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Және де осы станоктарды менің тоқымашы оператор болып жұмыс жасап жатқаныма 5 жылдың көлемі толып жатыр. Осы тоқымашы оператордың ең алғашқы міндеті бұл кілемнің сапасы және де қателіктердің болдырмауы. Және де бұндай кезде сұрақ туындауы мүмкін, кілемде қандай қате кетуі мүмкін. Бұл кілемде кететін қателіктер, мысалы осы станоктардың ең азы 12 мың жіп болатын болса, ең үлкені 39 мың жіпке дейін осы кілемге керек қажетті жіптер болады. Әрқайсысының жақтан келетін өз орны бар. Олар бір-бірімен айқасып, орындары ауысып кететін болса, кілемде қателіктері бірден айқын көрінеді. Сондай қателерді болдырмау үшін біздер тоқымаш операторлар қызмет атқарамыз. Қаншама автоматтандырылса да оны басқаратын адамдар дейсің ғой. Жалпы жаңа өзің айтып өттің ғой, осы кілем зауытында 5 жылдан бері еңбек етіп келе жатырмын деп, иә. Енді осы аралықта жалпы той томалақта я болмаса біреудің үйінде қонақта жүргенде жалпы өздеріңнің шығарған кілемдерің көздеріңе оттай басылып тұратын шығар. Осы орайда иә, Ақжолды сөзге тарта отырайықшы. Ақжол, осындай сәтте бұл менің еңбегімнің жемісі деген кеудеде мақтаныш бола ма? Иә, әрине, кез келген адам үшін өз қолынан шыққан дүние ол өте маңызды. Мысалы айтатын болса, кез келген ортаға барған кезімізде достарымызбен, не болмаса туысқандарымызбен бірге қонаққа барған жағдайларда өз қолымызбен жасап шығарған дүниені көп кездестіріп жатамыз. Сол кездерде өз қолымызбен жасаған кілем болғандықтан, өзіміз тоқып шығарғандықтан өз кілемдерімізбен әрдайым мақтанып айтып отыратын боламыз. Рахмет, жұмыстарыңа табыс тілейміз. Жалпы қазақта ауыр еңбектің азабы ұмытылады, жемісі қалады деген қанатты сөз бар. Өндірістегі автоматтандырылған станоктардың шуына қарамастан қарапайым жұмысшылар еңбегімен елге сыйлы болып жүр. Олай болса, адал еңбегімен көпке үлгі болған азаматтардың бүгінгі мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Бәрекелді, Нұрсұлтан, рахмет.